Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтары студияда Алмат Хамид, суырда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. 10 жыл күтіп келеді. Талдықорғандық мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қалада жүріп тұруға қолайлы жағдай қажет. Судың да сұрауы бар. Талдықорғанда жұмыспен қамтудың жол картасымен 38 жоба іске аспақ. Оған 14 миллиард теңге бөлінген. Қаражат қалай игерілуде. Жетісулық спортшылар дайындықты бастап кетті. Көгалдағы хоккейден ел құрамасының денін құрайтын жерлестер тамызда Ресейдегі чемпионатқа қатыспақ. Кәсіпкерлікті қолдау маңызды. Елімізде 856 мың жеке кәсіпкер тіркелген. Миллионға жуық микробизнес өкілі, 1168 ірі бизнес субъектісі бар. Төтенше жағдай кезінде табысынан айырылған 40 мыңнан астамы мемлекет қолдауына жүгінген. Бірқатарының толғандырған мәселесі бүгін үкімет отырысында талданды. Премьер-министр Асқар Мамин селекторлық байланысқа шығып, бизнес өкілдерінің талап тілегіне құлақ түрді. Көбін алаңдататыны карантин жағдайынан кейін істерін қалыпқа келтіру. Айтуларынша табыстың аздығы біршама шығынға алып келген. Енді мемлекет субъектілерді қаржылай қолдау, салықтық ынталандыру жағын қарастырады деген ұсыныстары бар. Жиында Алматы облысының кәсіпкерлері де өз пікірлерін білдірді. Біздің ұсыныстарымыз қаржы институттарының кепілдік саясатына өзгерістер енгізу және кепілдіктің қамтамасыз ету ұсынылатын талаптарын төмендету. Осылар арқылы ауыл шаруашылық өндірушілер жүктемені азайтуға мүмкіндік береді және шаруашылық жүргізуші субъектілерінде жұмыс орындарын сақтап қаржылық жағдайын басқа да шараларға жұмсауға мүмкіндік туғызады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Елдегі мәслихаттағылар Мақтааралдағы апат зардаптарын еңсеруге атсалысты. Парламент сенаты төрағасының орынбасары Асхат Шәкіров мәслихат депутаттарының тұрғындарға қолдау көрсету жұмыстарына жақсы баға берді. Сенат жанындағы жергілікті өкілді органдармен өзара іс-қимыл жасау жөніндегі кеңес отырысында пандемия кезінде өңірлердегі әлеуметтік-экономикалық тұрақтылықты сақтау мәселелеріне де жан-жақты талқылады. Сондай-ақ депутаттық корпустың өңірлердегі жұмыс мазмұны мен олардың кәсіби біліктілігін арттыру мәселесіне айрықша мән берілді. Кез келген мәслихат депутаты өз сайлаушыларына қабылданған заңдарда бағдарламалық құжаттардың мәнін түсінікті кәсіби тұрғыда түсіндіру керек. Ол үшін 20 мыңнан аса білікті маман бар. Қазақстан заңгерлер одағы қабылдаған. Олар меморандум негізінде барлық өңірлерде жұмысқа кірісіп кетті. Биылдан бастап еліміздегі жоғарғы оқу орындары мен колледждерде түлектерге дипломдарды электронды форматта береді. Дипломның қағаз нұсқасы да сақталады, себебі шетелге баратындар сол жақта қағаз түрінде көрсетеді. Бұл туралы Білім және ғылым министрлігі электронды дипломдар тақырыбында өткен онлайн конференция барысында мәлімдеді. Жыл сайын Білім және ғылым министрлігінде дипломдардың түп нұсқасын растау бойынша 500 мыңнан астам сұраныс келіп түседі екен. Ол жұмыс көп уақытталады. Ведомство бүгінгі таңда 1992 жылдан бергі 2,5 миллион дипломды мәліметтер базасына енгізген. Қазіргі уақытта жоғарғы оқу орнын 1992 жылға дейінгі бітіргендердің тарихи мәліметтері жиналып жатыр. Әр дипломдар электрондық болады. Биыл біз 2,5 миллионнан астам дипломды цифрландырдық. Білім және ғылым министрлігі сайтынан базаға енгізілген дипломды онлайн режимде тексеруге болады. Жұмыс берушінің де жұмысқа тұратын азаматтың да уақыты мен ақшасы үнемделеді. Енді дипломның заңды екенін растау үшін нотариусқа барып ақша төлеудің қажеті жоқ. Жыл соңына дейін бұл жұмысты толық аяқтаймыз. Талдықорғанда жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жұмыс қарқынды жүргізіліп жатыр. Негізі 38 жоба бар. Оны іске асыруға бюджеттен 14 миллиард теңге бөлінген. Қаражат қалай игерілуде? Бүгін арнайы мониторингтік топ бюджет қаржысының заңды әрі мақсатты жұмсалуына рейд ұйымдастырды.
Мойнақ ауылындағы номері 23-ші орта мектеп. Іргетасы 1975 жылы қаланған. Содан бері мектеп ішінде кішігірім жөндеу жүргізілгенмен, дәл осындай күрделі жөндеудің жүргізіліп отырғаны алғаш. Оған жобаясында 310 миллион теңге бөлінген. Қазір ғимараттың тек қабырғалары қалды. Құрылысқа 43 жұмысшы тартылған. Оның 22-сі жол картасымен. Бізде құрылыс жұмыстары 19 мамырдан басталды. Бірінші бізде ішкі бұзу жұмыстарымен сыртқы бұзу жұмыстары басталды. Қазіргі таңда мектебімізде 90% бұзу жұмыстары өткізілді. Енді 10%-дай қалды. Сырты уже құрылыс жұмыстарын бастап жатырмыз. Білім ордасындағы қайта жаңарту жұмыстары тамыздың соңында аяқталады. Ғимараттың іші сырты жаңа жабдықтармен жаңартылады. Яғни есік терезе шатыры қоршауда ауыстырылып, маңайы түрленеді. Спорттық алаң мен абаттандыру шаралары атқарылады. Бұған жұмысшылар бар күшімізді саламыз дейді. Өтенай ауылындағы номер 21-ші орта мектепке де күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 900 оқушыға арналған бұл білім ордасына 805 миллион теңге қаржы бөлінген. 88 адам жұмысқа тартылыпты. Алайда қос қабатты нысан жұмысы оқу жылына дейін толық аяқталуы шарт. Көлем үлкен. Осы орайда шаһар басшысы Ғалымжан Әбдірайымов жұмысшылардың санын 110 адамға көбейтуді тапсырды. Талдықорғандағы номер 1-ші жылу қазандығын табиғи газға ауыстыруға жет. Бұл жұмыс жұмыспен қамтудың жол картасы жобасы аясында жүргізілуде. Оған бюджеттен 740 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. 41 адам жұмысқа тартылған. Сондай-ақ 15 жігіт Талдықорған қаласындағы көпқабатты 14 үйдің ауласына абаттандыруға жұмылдырылды. Жұмысшылар үй маңына су жүйелерін тартып, балалар ойын алаңдары орнатылады. Проектке жительдердің мнениесі бар. Например, мусорный перенос болу керек. Они не хотят, чтобы переносили. Они оставят. Они хотят к нему нам дорогу, чтобы мы сделали. Подъездные. Подъездные дороги лучше. Проекте надо качественно делать. На талдарда зеленое насаждение они хотят оставить. Мы просто оккультурим его. Жалпы облыс орталығында атаулы бағдарлама бойынша 38 жоба қолға алынған. Оның 18-і жол саласына байланысты. Яғни 27 шақырымға жуық жолға орташа жөндеу жұмыстар жүргізілуде. Өзіңіз көріп тұрған жол құрылысы, жол құрылысында Гордорстрой компаниясы, ол да осы Талдықорғанның компаниясы. Бұл жерде жаңағы объект ДКЗ бойынша, жерде Сабез бойынша 12 адам жұмысқа алынды. Талдықорған қаласында ДКЗ бойынша 38 нысан. 38 нысанның 37-сінде бүгінгі күні құрылыс монтаж жұмыстары жүріп жатыр. Оның 33 объект Талдықорған қаласы бойынша, 5 объект, 5 нысан облыстық управление құрылыс управлениесі бойынша 14 миллиард қаржы бөлініп отыр ДКЗ бойынша. Оның 9-да 8 миллиарды біздің Талдықорған қаласындағы 33 объектке бөлінген. Жалпы жұмыспен қамту жол картасы аясында барлық объектілер тұрақты бақыланады. Ол үшін арнайы мониторинг топ құрылды. Ұйым өкілдері мемлекеттік бағдарламаның сапалы әрі уақытылы орындалуын қадағалайды. Мұндағы басты мақсат инфрақұрылымдық жобалар жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамтуды көздейді. Елена Серікбайқызы, Жаслан Шымелде, Майбай Босынып, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Бүтін бір ауылға жарық барды. Ол Көксу ауданындағы Ақшатоған ауылы. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен көше жарық шамдары орнатылды. Кішігірім ауылдың 2,5 шақырымына жеткізілді. Ауданда қолға алынған ірі жобаның бірі Балпықпи ауылындағы ауыз су жүйелерін ауыстыру. Қазіргісі 50 жылдан бері қолданылып келеді. Жаңалау жұмыстары мамыр айында басталып, бюджеттен 1 миллиард 200 мың теңгеден аса қаражат бөлінген. Бүгінде 60 адам жұмыс істеп жатыр. Оның 42-сі жұмыспен қамту орталығынан жіберілген. Ал бас мердігер құрылысшы ТБС жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. 15 майда басталған су жүйесі қазіргі күні 2,5 километр жүргізілді. Ары қарай жүргізіліп жатыр. Негізі 36 километр жүйеде бар. 36 километрді саламыз. Оның ішінде 18 километрі тек көшелермен жүретін үлкен магистральдар. 1164 үй қамтамасыз етіледі сумен. Ескі жүйенің қорлығын көріп келген тұрғындар риза. Енді сәл шыдасақ еш қиындықсыз суға қол жеткіземіз. Көшелердің асфальт төсеніштері де ауысады деп отыр.
На данной улице уже 28 лет. Ескі жүйелер жиі бұзылып, қолданыстан шығып қалатын. Біз осы ауылда 25 жылдан бері тұрамыз. Менің атам айтып отыратын. Бұл жүйелер 50 жылдан бері қолданыста деп. Көшелер қазылып, қолайсыздық туғызып жатқанына қарамастан, біз өте қуаныштымыз. Рахмет. Жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Амангелді ауылындағы мәдениет үйі де күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Мердігер Монолит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Құрылыста 50 жұмысшы бар, 29-ы жұмыссыздар қатарынан алынған. Алдағы уақытта бұл тек мәдени ошақ емес, сонымен қатар сауықтыру орталығы болмақ. Себебі спорт залы мен фитнес те бірге ашылмақ. Одан бөлек би, конференц залы мен кітапхана кабинеттері болады. Барлығы заманауи үлгіде жабдықталады. Тіпті түрлі шаралар өткізуге қажет аппаратураларда жобада қамтылған. Ғимараттың қасбеті мен аула сабаттандырылады. ШТО «Монолит» выиграла данный конкурс. Жоба құны 405 миллион теңге, аумағы 1700 шаршы метр. Ғимараттың шатырынан бастап түгел ауыстырылады. Өрт қауіпсіздігі датчиктері, бейне бақылау камералары орнатылады. Сонымен қатар жанынан арнайы қазандық саламыз. Тағы қосымша жұмысшылар тартылады. Жұмысты түгел белгіленген уақытта аяқтаймыз. Ал аудан орталығы Балпықпы іргесіндегі Ақшатоған ауылына жарық барды. Центральная және Виноградова көшелеріне жарық шамдары орнатылып жатыр. Бас аяғы 60 дана шам қойылады. Жұмыстың 95% аяқталған. Мұнда да жұмыспен қамту орталығы арқылы 5 адам жұмыспен қамтылды. Жалпы ауданда 26 жоба қолға алынды. Бөлінген қаражат 3 миллиард 288 миллион теңге. Алмат Хамит, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданы. Заң бәріне ортақ. Бағынбағандар жазаға тартылады. Қапшағай қаласында төтенше жағдай мен карантин кезінде бірнеше заң бұзушылық анықталды. Жергілікті полиция қызметімен 262 әкімшілік хаттама толтырылды. 252-сіне әкімшілік жазаға тартылды. 9-ына айыппұл салынып, 3-еуі қамауға алынды. 10 құжат қысқартылды. 230-ына ескерту берілді. Сонымен қатар жуырда шаһарда тексеріс жүргізілді. Қала әкімі жанынан құрылған мониторингтік топ түнгі рейдке шықты. Қалалық СЭС мамандары, ішкі істер, кәсіпкерлік бөлімінің өкілдері сағат 10-нан 2-ге дейін түнгі жағдайды тексерді. Істеп тұрған нысандарды қарады. Түнгі кафе, клуб, мейрамханалар мен караокелерге барып, тыйым салынған талаптарын орындалуын бақылады. Заң бұзу фактілерін тіркеп, ескерту жұмыстарын жүргізді. Сегодняшний мероприятие у нас идет карантин по Алматинской области. Поставили санитарного врача. Рейд жұмыстарының барысында 12 объект тексерілді. 12 объектің ішінде заңды сақтайтындар, заңды сақтамайтындар анықталды. Оның ішінде кальян шегу деректері табылды. Маска тақпау, санитайзерларды орнатпау деректері анықталып жатыр. Егер ары қартай осындай карантиндік режимді сақтамайтын жағдай болатын болса, заң аясында қатаң шаралар қабылданып, тіпті заңды өрескел бұзылып отырған нысандар жауға дейін предписание жазу мүмкіндігі бізге қарастырылып отыр. Соңғы екі аптада Қапшағай аймағында коронавирус жұқтырғандар көбейген. Науқастардың басым бөлігі қалада тіркеліп отыр. Эпидемиологиялық ахуалдың өршуіне байланысты қала билігі күрделі мониторинг жасап, аурудың таралмауын қадағалауда. Талдықорғанда облыстық сот карантинге жабылды. Себебі коронавирус індетінің жаңа ошағы анықталып отыр. Бірден 9 адам індетке шалдыққан. Мұндай ақпаратты осы органның қызметкерлері Facebook әлеуметтік парақшасында жариялады. Маусымның 8 мен 19 аралығында ғимаратта COVID-19-ға қарсы жаппай дезинфекциялау жұмыстары жүргізіледі. Ондағы қызметкерлердің барлығы үй карантиніне жатқызылған. Жұмыс қазір онлайн режимде жүргізіліп жатыр. Қаралатын барлық істер кейінге қалдырылған. Сот отырыстарының уақыты өзгертіліп, қосымша айтылады, дейді саладағылар. Осы жағдайлардың тіркелуіне байланысты қаламыздың Талдықорған қаласының мемлекеттік санитарлық дәрігерінің постановлениесіне қаулысы шыққан болатын. Сол қаулысы бойынша ол кісілерді карантинға жабылды. Қазіргі уақытта 7 күн, яғни 15 маусымға дейін карантинде болады. Және де 7 күні жаңағы жақын қарым-қатынаста болған адамдардың 7 күнде тағы да бір рет анализдер алынады. Соның қорытындысы теріс болған жағдайда жұмысқа шығуға рұқсат беріледі. Парасатты болы. Сыбайлас жемқорлық фактілері туралы 14-24-ке хабарла.
Осындай атаумен Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсе қызметкерлері бірыңғай облыстық акция ұйымдастырды. Еріктілер көмегімен қызметтік қоғамдық көліктермен және орындарда 14-24 сенім телефоны жазылған жапсырмалар ілінді. Ақпараттық парақшалар таратылып, халыққа түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Сенім телефонына кез келген абонент нөмірінен хабарласу тегін. Сыбайлас жемқорлық мәселесі емес, басқа да тақырыптарда да сұрақтармен қоңырау шалуға болады. Егер сыбайлас жемқорлық фактісі жайлы ақпарат білетін болсаңыз, осы нөмірге хабарласу керек дейді мамандар. Қылмыстық іс расталатын болса, айыптау үкімі шығарылғаннан кейін пара соммасының 10% хабарлаған адамға беріледі. Ең жоғарғы сыйақы 10 миллион 600 мың теңге. Денсаулық саласына да, білім саласына қатысты да, бұл жерде тек қана жемқорлық фактілер емес, әртүрлі құқық бұзушылықтарға қатысты мәселемен кісілер хабарласып жатыр. Өздерінің жеке басының мәселелері бойынша кеңес алып жатқан азаматтар да бар. Түскен өтініштің бағыты бойынша жұмыстар жүргізіп, өтініш иесіне және де ол өтініш иесі жаңағындай жасырын түрде қалғысы келіп жатқан азаматтар бар. Ондай кездерде біз мынау әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шығып, тиісті мекеменің басшысын, тиісті бір бағыт болатын, сол бағытта басқарып отырған азаматтар шақырып, сұхбатқа шақырып, сол айтқан мәселесі бойынша толықтай түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Шартарапқа шолу бүгінде әлемде 7 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 409 мыңнан аса адам көз жұмған. Дәрігерлер 3 миллион 537 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. COVID-19 инфекциясына қарсы екпе табылмайынша Филиппинде мектептер ашылмайды. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеді. Олар қазір білім берудің өзге амалдарын қарастырып жатыр. Яғни оқушылар сабақты радио, теледидар және заманауи технологиялар арқылы қашықтықтан оқымақ. Айта кетейік, Филиппинде аты жаман дертті 22 мың адам жұқтырған, олардың 1 мыңы көз жұмыпты. Иранда қуатты жер сілкінісі болды. 5.7 магнитудалы жер асты дүмпуі елдің оңтүстігінде тіркеліп отыр. Оның ұшағы Шираз қаласынан оңтүстік шығысқа қарай 216 шақырым жерде орналасқан. Әзірге апаттан зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Европадағы Андора елінде жаз кезінде қар жауды. Ол әлемдегі ең кішкентай мемлекеттер қатарына жатады. Жерорта теңізіне жақын орналасқан, сондықтан оның климаты қалыпты саналады. Әдетте жаз кезінде күн райы плюс 22 градусқа жететін, алайда тосыннан қар жауып отыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар қалаған жеріне кедергісі жету өтейіз. Оларға қол жетімді орта қалыптастыру қоғам талабы. Өйткені олар толыққанды өмір сүруге құқылы. Сөзден атқарылатын іске көшейік. Талдықорған қаласында бар жерге пандус қойылған ба? Болса талапқа сай ма? Біздің түсірілім тобы зерттеп көрді. Біздің ойымыз мысалы пандус болса, наш кіріс шығыс бар дегенде. А көзі көрмейтін адамдарға сары полостар болу керек. Мынаған мысалы қалай кіресіздер? Бұл қаладағы халық көп шоғырланған аумақ. Арбат бойын жағалай орналасқан сауда орындары мүгедектерге жол жоқ дегендей. Оған пандустардың жоқтығы, арнайы тақтайшалардың ілінбеуі сынды ерекше жандарға жағдай жасалмауы дәлел. Болған күннің өзінде мына арба жері жолмен мүгедек адам өзі тұрмақ, өзгенің көмегімен көтеріле алмайды. Ел қимыл қозғалысы шектеулі мүгедектер қоғамдық бірлестігінің төрайымы қала ішінде кіріс шығыстар талапқа сай емес екенін айтады. Розақ Жаркенова бөгетсіз орта ерекше жандардың құқығын тежемеуді білдіреді. Санитарлық бөлмелердің де қоғамдық орындарда болмауы қынжылтады дейді. Бұдан бөлек орталықтағы 20-дан аса нысанды аралап көрген едік. Көз көрген көрініс көңіл көншітпеді. Әлеуметтік қызмет мекемесінде әрине ауыл болсын, аудан болсын, алыстағы аудандар болсын, оларда бәріне кіріс шығыстар бар. Өкінішке орай, мына жүрегіме бататын бүгін мына кіріс шығыс магазиндерге жоқ. Қаланың ішінде 8 мыңдай мүгедек бар. Оның ішінде 60%, қорықпаймын, 60%-дай жас балалар бар бізде. Көбінесе төсек тартып жатқан балалар бар. Мына кіріс шығыс бар болса, оларға неге шықпасқа, оқу білім алмасқа, жұмыс істемеске.
Облыста 68 мыңға жоқ мүмкіндігі шектеулі азамат бар, оның 9 мыңы бала. Қайғайсы болмасын, кез келген жерге кедергісіз кіруі тиіс. Талапқа сай емес ғимарат басшылығына әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 83-ші бабына сәйкес айыппұл қарастырылған. Жалпы бұл кемшіліктерді арнайы комиссия тобы анықтайды. Өткен жылы 60 профилактикалық тексеріс жүргізілген. Шағын кәсіпкерлік объектілеріне 120 МРП, орта бизнеске ол 200 МРП, және үлкен бизнеске ол 400 МРП. Айыппұл салынды. Ішкі дәліз холдар бар, қызмет көрсету жаңағы жер бар, санитарлық гигиеналар жерлер бар, ол міндетті түрлі қолжетімді болу керек. Одан сонымен қоса және ақпараттық стендтар бейімделу керек. Биыл мүгедек адамдардың тұрмыс сапасын жақсартып, құқықтарын қорғау бойынша Талдықорғанда бірқатар іс-шара іске қосылған. Мәселен, 34 нысанның пандустарын жөндеу жұмысына 24,2 миллион теңге бөлінді. 6 ғимаратқа арнайы электрокөтергіш. Зағип жандарға арналған 12 дыбыстық сигналды бағдаршам орнатылды. 109 автотұраққа арнайы мүгедектердің автокөліктеріне арналған белгілер қойылды. Азаматтарды тасымалдау үшін 2 инватакси қызметі қатынап тұр. Қолға алынған жобалар бұл ғана емес. Көбінесе жеке меншік объектілерін, аптека, магазин, супермаркеттер бар, ол жерде пандустар жоқ. Сол жоқ жерлердің объектілерін біз жұмыс жасап, оларға жаңағы комиссионна шешім қабылдап, міндетті түрде орнатуға айтып, жаңағы жеткіземіз. Жаңадан салынып атқан үйлердің бәрі, ғимараттардың бәрі жаңағы пандуспен міндетті түрде орнатылу керек. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Талдықорған. Көгалдағы хоккейден ел құрамасының денін Алматы облысының спортшылары жасақтайды. Жерлестеріміз тамыз айында Ресейдің ашық чемпионатына қатыспақ. Мақсат – жеңімпаз атану. Сонымен қатар ел біріншілігінде де үздік шығуда жоспарда. Жетісулық спортшылар Талдықорғандағы Көгалдағы хоккей стадионында күніне 2 рет дайындалады. Карантин ережесін сақтай отырып, шеберліктерін шыңдап жатыр. Індет сейлер болса, Ресей ашық біріншілігіне қатысып, тәжірибесін жетілдіруді жоспарлап отыр. Сонымен қатар күз айларында өтетін Қазақстан чемпионатында да топ жаруды басты мақсат қалған. Негізгі дайындық көбісіне индор хоккейге назар аударамыз, өйткені әлем чемпионаты және іріктеудің өзінде оңай соққан жоқ. Әлем чемпионатында осал болмау үшін осы әлем чемпионатына нық дайындалып баруымызға міндеттіміз. Дайындығымыз жақсы өтіп отыр. Өсе-өсе келе әр өзінің нәтижесіне жетеміз деген ойдамыз. Қазақстан ұлттық әйелдер және ерлер құрамасы былтыр индор хоккейден Таиландтағы лицензиялық турнирде жүлдегер атанды. Әлем біріншілігіне жолдама алды. Халықаралық дода келер жылы Бельгияда ұйымдастырылмақ. Жерлестеріміздің басты мақсаты үздік үштіктен көріну. Бұл жоспарды орындауға мүмкіндігіміз жетеді, дейді спортшылар. Мен 6 жылдан бері Көгалдағы хоккеймен айналысам. Қазір жасым 21-де. Спорт шебері атандым. Күніне 2 уақыт жаттығып жатырмыз. Таңертең ет қыздырып жалпы дене дайындығын күшейтеміз. Кешке техникалық шеберлігімізді шыңдап, тактикалық ойын жүйесін арттыруға жұмыс істейміз. Қазір спортшылардың дайындығы деңгейі 50%-ға жеткен. Тамыз айына дейін нағыз бабына келеді, дейді бапкерлер. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен келер күні қауышамыз. Аман сау болыңыздар.